18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Сукбай етлер балаларға ташланған. Я сначала хотел убежать, но они меня окружили. Я упал. Нишен Қазан өзегінде сукбай етлер кере һәм зыян көрген футболшы малайларына хәлі нишек. Гүзәл Әлим репортажында. Район башлыклары өз вазифаларыннан азат. Башка эшкә күчеп, башка эштә үземне күрсәтәсе килә. Алмашка кемнәр килә һәм алар алдында нинди бурычлар куела? Гөлнәс Сәйфетдинова шул хакта. Казан үзәгендә законсыз кар полигоны. Бөтен агачларны, бөтен посадкаларны менә монда бөтенесен кырып бетерделәр. Кардан акча эшләүчеләрне Нияз Рахман куркытып кайтты. Үйләнешүчеләр арткан, бала туу кимегән. Ике гаиләнең берсе айрылыша. Беренче урында чыкты, беребез-беребезне аңлый алмыйбыз. ЗАГС идарәсе коллегиясыннан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Татарстанда НЛО күргәннәр. Интернет челтәрендә кызыклы видео язма урын алды. Ярты сәгать эчендә Казан үзәгендә этләр өйре 4 баланы талый, алар ашыгыч рәвештә хастаханәләргә озатыла. Аяк кулларында тирән җәрәхәтләр, йөзгә дә зыян килгән. Әгәр дә ярдәмгә килүче булмаса, алар белән нәрсә булып бетәр иде билгесез. Хәзерге вакытта әлеге сюжетны Гүзәл Әлимова эфирга әзерли, без ул әзер булуга ук сезгә тәкъдим итәрбез. Татарның тагын бер танылган шәхесе Аяз Гиләҗевнең бүген туган көне танылган язучының тууына 90 ел якыннары, хезмәттәшләре һәм иҗатын сөючеләр аның каберенә барып дуга кылды, чәчәкләр дә салды. Әлбәттә, уллары һәм хатыны Нәкия ханым да Аяз Гиләҗев рухын уллаучылар арасында иде. Тормыш иптәше әлеге сюжетында без сезгә бераз соңрак тәкъдим итәрбез. Хәзер башка темалар хакында. Изге урын буш тормас. Бүген республиканың бер юлы ике районында башлыклар алмашынды. Питрештән Эдуард Диаров, Балык бистәсеннән Илхан Валиев китте. Кандидатларына депутатларга премьер-министр Алексей Песошин тәкъдим итте. Икесе дә тумышы белән шул ук районнан. Хәзер алар үз районнарының икътисади хәлен яхшырту, авыл хуҗалыгын үстерү, хуҗалыкның тормыш дәрәҗәсен күтәрү өчен эшләргә тиеш була. Ни өчен бу яңалыкларны районнарда көтелгән иде диләр соң? Гөлнәс Сәйфетдинова белеште. Залда киеренкелек күн тәртибендә җитди мәсьәлә. Районны 2013 елдан җитәкләгән Эдуард Диаров үз вазифасыннан азат ителә. Я очень благодарен вам. Урта хезмәт өчен рәхмәтемне белдерәм. Алга таба да Питрәш районы алга барыр дип өметләнәм. Район башлыгы вазифасына бердән-бер кандидат Илхам Кашапов шушы районнан депутат Казан кышылы фабрикасын җитәкләгән яшерен тавыш бирү юлы белән муниципалитет башлыгы вазифасына сайланды. Мин бу вазифага бөтен җаваплылыкны аңлап керешәм. Беренче чиратта социаль икътисади күрсәткечләрне яхшыртырга кирәк. Питрәшкә Илхам килде, Балык бистәсеннән китте. Илхам Валиев та үз вазифасыннан вакытыннан алда азат. Хәлләр районда йылмайырлык булмаса да башлык үз китүен нишендер шаяртып аңлатуны өстен күрде. Депутатлар аның отставкасын бер тавыштан кабул итте. Смена руководства – это судьбоносный для района вопрос. Дальнейшее успешное развитие территории во многом связано с тем, кто возглавит район. От эффективной работы и авторитета руководителя зависит благополучие района на годы вперед. Перед руководством района сегодня много ответственных задач. Балык бистәсе районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын Илдар Таҗетдинов башкарачак. Монда туган, монда үскән, Маарши Алабуга икътисади зонасы җитәкчесе урынбасары булып эшли. Кеше һәм урта эшмәкәрлекне үстерү буенча тәҗрибәсе зур. Мне единственное пожелание. Бердән булып эшләсәк кенә максатларга ирешә алырбыз. Район халкы тырыш, кыенлыклар булмас дип уйлыйм. Бүген ике башлыкның алмашынуы Россия күләм тенденция белән дә охшаш. Анда да төбәкләргә технократ җитәкчеләр билгеләнде. Татарстандагы яңа ике кандидатны да шундыйлар рәтенә кертеп була. Райондагы проблемалар билгеле, яңа җитәкчеләр алдында җитди бурычлар тора, алардан нәтиҗәле эшчәнлек көтәләр. Халыкның яшәү дәрәҗәсен үстерү, социаль икътисади үсешне тәэмин итү, инвестицияләр җәлеп итү һәм элеккеге җитәкчеләрнең хаталарын кабатламау. Балык бистәсе һәм Питрәш районнарыннан Гөлнәс Сәйфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Балалар азрак туган, үйләнешүчеләр арткан, ләкин язылышкан ике парның берсе айрылыша. Татарстанлыларның гаилә хәле һәм демография мәсьәләләрен бүген республика ЗАГС идарәсенең йыллык коллегиясендә күтәрделәр. Моннан соң айрылышуны 3 айга узагракка сузарга һәм андый гариза бирүчеләр белән сөйләшүләр алып барырга. Замана кызлары ничә яшьтә кияүгә чыга һәм гаилә институтын ничек ныгытырга соң бу хакта Фәрүзә Мәҗитова.
датировано 26 декабря 1917 года. Бірінші документларны ЗАГС-та тіркей башлауға 100 ел ұзған. 2017 ел идарай үшін юбилей елі. Тек әлігі демографик көрсеткіш мақтанырлық түгіл. Ұзған ел 48 мінге орын бола туа. Олдағызы біле шағыштырғанда 8 мінге озырақ. 4-ші ел рәттен шонды хәл. Одной из причин ухудшения демографической ситуации. Мұның сәбәбі 90-шы елларда балалар аз туды. Хәзір олар өсіп жетіп өзләрі әниеті бола башлады. Шуңа күрә әлі алға табада туған балалар саны аз болырға мүмкін. Демографик хәл ил бойынша кискен тұра. Әні оңай яқа өзгертерге жидді шаралар керек. Оларны ил президенті Владимир Путин яңа ел алдынан тәқдим етті. Установить ежемесячную денежную выплату, которая будет предоставляться при рождении первого ребенка, и выплачиваться до достижения им 1,5 лет. Сумма выплат будет исчисляться из размера прожиточного минимума ребенка, установленного в субъекте федерации. Буаның 2012 елғы май указларындара қоралған мұхим мәселе, чүнкі ил иқтисады мұға бәйлі. Татарстан әнелері президент Рустам Минахановтың да көптен көтілген тәғдимін шотланып қабыл етті. Ауыл жерінде 3 елдан кем ешемеген 1-ші кәм 3-ші баласын олып қайтушыларға оқшалата ердем көтілі. Мы недавно обсуждали с президентом этот вопрос, значит, и действительно он такое поручение дал о поддержке многодетных семей, материнства в сельской местности. Такое поручение министерством, ведомством оформлено, дано. Бала туына социаль проекттар белән көйләп булса, айрылышырга гариза бирүчеләренә бу уйларыннан ничек кире кайтарырга. Статистика күңелсез. Ике гаиләнең берсе таркала. Таркалмасын өчен айрылышуны катлауландырырга кирәк. Безнең депутатлар Дәүләт Думасына тәкъдимнәрен керткән иде. Тик ул чакта Дума кире какты. ЗАГС идарәсендә исә айрылышу гаризаларын интернеттан гына кабул итәләр. Җитди эшкә мондый механик карашына Фәрит Мөхәммәтшин тәнкыйть утына тотты. Много механистического подхода. И упрощаем через интернет, подал заявку, значит, там через компьютер и так далее. Сегодня с женой поругался, на втором году жизни совместно еще детей не завели. Не смешно, уже разошлись. Мы хотели, чтобы хотя бы месяца на 3 растянуть это путем вот таких организаций, учреждений, которые вели бы с ними беседу, разъяснение. Біз тикшердік ол проблемаларны. Бірінші орында біз ойладық, бәлкі ішуші ғойлелер бек көп, екінші орында бәлкі изменалар көп деп, йоқ, бірінші орында шықты, бір-біз-бірі-бізіне аңны алмай біз. Бұ айрылышының бірінші сәбәбі, хатта шөпіне кім түге деген сұрауға жауап таба олмайша, ир білен хатын ғойлені тарқата. Ондайлар білен мақсус курсларда шығылленәлер. Психологлар ир хатын білен дәрісілер ұзыра башлаған. Файдасы деген, 468 парның яртысынан артығы бұ ойыннан кері қойтқан. Еш қызларға да лекция ұзыралар. Чүнкі қазір кейуге орташа 29-да шығалар. Әбі еште кәлешілер бала табу үшін ұлы сонала, яғни қорт әнейлер. Шуңа да қызларға карьера түзірге түгіл ғойлі құрға кенеш ете білгішлер. ЗАГСның ең тұрыш қызметкерлері бүгін Фәрит Мөхәммәтшин қолынан дәулет бүлекләрі алды. Фәрізе Мәжитова, Данил Филатов, Яңағасыр каналы. Инде қабаттан Гүзәл Әлімованың сюжетіна әйләніп қайтабыз. Ярты сағат ішінде Қозан өзегінде әтлер үйірі 4 баланы толы. Олар ошығы шырауышта хостаханәләргә затылы, ояқ қолларында тирән жәрәхәтләр йөзгә дә зыян килгән. Әгәр дә ярдәмгә килүче булмаса, олар белән нәрсә булу бетәр иде билгесез. Субай хайваннарына контрольдә тотуу муниципалитетларга йөкләнгән, тик ул эш бүген халық гызырыннан башка башкарылмый булып чыкты. Ни өчен җаваплылар хат килгәнне көтеп утыралар һәм нигә хәл елдан ел катлаулана? Тулырақ Гүзәл Әлімова. Бұтында тирен яралар, қолы жәрәхәтләнгән, күз қабағына да зыян келген. Менә ул 9 яшлек Адел, хәзер хәле күпкә җиңелрәк. Үзенә бер ир эт ташлануын куркыныч тиш кебек искә ала. Сначала одна маленькая была, шла, ну вот маленькая, спокойно пройдет. Потом еще из-за снега, там из горы вышел еще собак 6-7. Они меня окружили. Курткам таланып біткен әтлер хәтті капюшонымны да ізіп алған диядыл. Малайны Республика Балалар клиник хостаханасына ұзаталар. Потребовалась поднакозная обработка. Бұттағы ярасы шақты тирен иді наркоз ярдәмінде әшкәртіргә туры келді. Қашын да тіктік. Бірер атна әлі хостаханада яташақ. Барсы да берді, ертенгі 8-ші артыда Узәк стадион тиресінде келіп шыға. Суқбай ітлер бір неше минут ішінде 4 балаға ташланған. Әманежға барып жетерге бары тек 100 метр ара қалған бола. Мы вышли, ребенок лежал. Юлия Иревлен стадионнан бала қышқырған тауышқа шауып шыға. Смог стать живой.
Тұрып баса алды, Аллаға шүкір, исен деп ойларға үлгірдім. Битлері қонға боялған еді. Мені құтқарыңыз деп елі башлады. Ирім баланы көтеріп алды, әмін қолымдағы рюкзак білен итлеріні қуарға тұтындым. Қышқыра-қышқыра тауышым бітті. Итлер бек осал еді. Бір кінде, бір орында, ярты сағат уақыт аралығында ойырым-ойырым дүрт баланы іттішлей. Башқа сыймаслы хәл. Башқа малайларыны табиплар текшіріп, яраларын ішкерті вакцина ясап, илеріне ұзаталар. Қытыру ауырына қаршы аларға әлі тағын 5 укол қадатырға керек. Малайларыны тренировкаларға әтиен илері кетіріп ерген. Үшім баланы затқаным бар. Алай үтлерінің мен бірде көргенім еуқанды. Мен затқанда бір көшенді көргенім еуқ. Бірінші, тапқыр шылай болды. Стадион тересінде бүтін жерде камералар орнаштырылған әмәжі текшілік үтлерінің бауларға ташлануы түшірілмегенде. Шулайда бүгін Суқбай үтлеріні аула білен шығырленушілерге шолтыратып территорияларыны текшіргенлер. 4 утра приезжали собаки, я сам лично с ними катался по всей территории, ни одну собаку не поймали. Не ешен шахарде итлерни татуши йок. Элек тендерда жинген ойышма хайванларнын санын узы контролда тутайды. Тезелеш урынлары шуб саутлары тиресе. Хазыр башқалада аларны халық мүрежағаты болғандағына ауларға шығалар. Кеше халық контроліне е ошық қазан порталына хатсала, башқарма комитет ғаризаны виддом жемғиетіне йоллай. Бұл республикада хужасыз қалған хайвандарыны тату бойынша министрлар кабинеті қорары бойынша шулай. Онда язылғанша Суқбай үтлеріні аулау заказ наряд негізінде башқарыла ола. Бұл өзгеріш 2013 елда кіртілі. Ол шақта бір тіркім кіші хайвандарыны яқлаушы ұйышмалар пикетларға шығып, үтлерге гуманды мінәсәбет тәлеп етті. Тояқ екі башлы болып шықты. Узған илғына да халық контролінен Суқбай үтлер білен бәйлі 750 мүрәжағат болды. Бұйыл есейінде 40 шырақ. Заявка бола да бір тапқыр барып қарайлар, шуның білен бітті кетті. Бұл дұрысты өгіл. Хүкімет қорары білен 13-ші елда ұшқын басылған, тек ұл бүгін пысқып ятушы ұшақ көбік, яңғынға өрілуде бар. Көресің, бұл мәселені яңадан қорар уақыт жиде. Әліге Суқбай етлерден ұзы бізге соқланырға қола. Кескен қарекетлер ясамасқа, көзіне қорамасқа, қорққаныңны көрсетмеске, әм бетіні тымаларға. Гүзәл Әлімова, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Үшқотлы йорт бейкілігіндегі қор күртілері ғадыл құты ұрамында ешөші қалық біздің редакцияға законсыз қор полигонына зорланып шолтыратты. Әлбетті, қыш күні қор сату шуайыры түгілі біреулерге соллығына табыш алып келі, екіншілерге есе оқ бойлықтан ортық шығынларсыз құтылырға да бұлшы. Нәтижеде башқаларының түрлі пішмақларында законсыз қор ташу ұрынларда барлыққа келі. Енді бұйылғына да бір дистеге оқын шұндай полигонлар ашықланы, ұзған қышта олар саны 50-ден ортып кеткен еді, ди экологлар. Бүгін қордан оқшы ясаушыларына есе Нияз Рахман қытып қойыпты. Рахима Памусина Бұқар шақаршығы янынан дайми рәуіште өте бере мұнды хәл 4 ел дауамында күзәтілі де ол. Жай күндерінде мұнда түзіліш шөпшәрі ақылшын қуар тошылар екен. Әлік олар башладылар только асфальттан ғына еме, шылай көчі-көчі емен амында зығаражы теткенлер едалар еме. Әхәзір ұжы абнағылет етіп, ала теге баштан тұтынып, бітін оғашыларыны, бітін пасадқыларыны мінамында бітін үсін қырып бітірділер. Қолық шыннан да бұршуда Йожеткаш мұнда не бұлыр екен де олар. Стихийный бедствий просто боюсь возникнет. Мұнда табиғат бәлі қазасы барлыққа келерге мүмкін, мұның қадар қор нешек ірі бітер. Яз күні бітінлей сазлық барлыққа келешек бет. Мұнда есе қордың неше тонны екенін көз көрімі білігіне бәлі бұл мұ, ол мұнда шоқты көп, әміне бейіклігіне келгенде есе ол қатты мұна оғашыларды көміп кетер дәрежеге келген көргенігі іште мұнда ерғанаққа оны үйіп баралар, ұзынлығы есе бір неше шоқырымға созыла. Көргенің іште мұнда шуай құл оғашыларына көмі әбу істе өзіннен өзі экологик тәләплерді бұзу болып санала. Біздің камераларына көргеш қорты еген машиналар мұнда күруден құрықты, олардың есебін алып бару шегіт үш ұрынынан тезірек кету яғын қорай. Здесь свалка снежная, как законная? Не знаю, я просто заехал. Үш ана шулай бір мәлді тоқты қорты епкілген машиналар кірмеше шетте тоқтап тұра, қызметкерлер полигоннан юққа шыға. Біз шақырған экологлар қорыны фотоға түшірі. Бұлдан шығарған қорға шамаған. Полигонны қорадылар, текшірділер, тек мұнда қор ташу законлы дей инспекторлар бір үйішмаға Қозан шахары мэриісі мұнда уақытлы рәуіште қор түгерге рұқсат берген. Әміне бұл үшіналар нешек башқары, мұнға қоратта сұраулары бар инспекторларының. Міне бұл территорияның яртысында мен білемді твердый покрытие бар асфальтінде еме. Анда қорны складировать итерге яры. Шетке шыққан орнын біз үже мұнда кірткен организацияны, чтоб ол қорны шығаруға біз принуждай тешекпіз. Қыш дауамында инспекторлар дайми рәуіште рейдлар өткара закон бұзушыларға штрафлар да сала. Физический лицоларға 3000-нен штраф қаралған, должностной лицоларға 15000-нен 30000-ге хәтлік, әйінде юридик затларға 250000-нен 500000-ге хәтлік штраф қаралған.
Шунсы қызық бір үйшма территориясында күн доғымында дистелеген юк машинасы қоян келе екен үстен әлі. Олай ауып тұрмай бет көресің, мұнда ол башқа орынлардан да кетерілі әқам бұшылай түгілдір. Егесе башқылада бүгін мақсус қор үріті орынлары бар қордың суғайлендіру вода канал үйшмасына екіленген. Лекен қой біраулерге онда елті отышлы түгіл көресің. Нияз Рахман, Андрей Сынты, Әлсіф, Еңоласыр каналы. Татарстанда НЛО күргенләре күрше галактикадан килгән кунакны сүрәтләгән видео язма социаль шелтерләрдә яшен тизлегендә торалды. Анда күренгәнчә сәйер кешегә охшаганда охшамаганда жан кыр уртасыннан атлап бара һәм оча торган тәлинкәгә утырып күккә оча. Кемдер бу язма актанышта төшерелгәндә, икенчеләре Питрешкә бәйле әлмәт диючеләр дә табылды. Күрәсең, һәркемнең үз районыныкы итәсе килә. Иң гаҗәбе шул, берничә сәгатьтән соң әлеге видео язма интернет шелтерләреннән дә юкка чыкты. Чыннан да НЛОмы бу, ни өчен тәлинкәнең аягы юк. Түтүнсез һәм парсыз ушуы ихтималмы? Әлеге сораулардан җаваплар күбрәк, тик шулай да ни булмас дисең, дөнья бит бу. Видео азрак монтажга ошый. Чөнки кешенең йөрешен чектер сәйеррәк. Но мин моңа ышанмыйм. Мин ойым бу университеттан бәлки ниндә булса да проекты шуна бәлки тестировали. Выглядит правдиво. Но с нашей современной техникой и компьютерами, я думаю, можно все что угодно сляпать. Данное видео нет смысла рассматривать серьезно. Әлеге видеоны фейк деп саныйм, аңа жете қорарға мүмкін түгел. Көбірек сәйір детальлер болған сайын видеоның шынлығына шанышта шу қадар азырақ. 1 миллион ярым татарстанлы даими рәвештә спорт белән шөгыльләнә. Республикада 800-дән артык спорт чарасы узган. 2017 елның төп спорт вакыйгасы ул Конфедерацияләр Кубогы уеннары. Бу хакта Татарстанның яшьләр эшләре спорт һәм министрлыгы коллегиясендә җиткерделәр. 2020 елда 40% россияләр спорт белән шөгыльләнергә тиеш. Россия президенты Владимир Путин шундый максат куйган иде. Сәламәт яшәү рәвешен киң җәелдерү өчен заманча спорт объектлары да төзелә. Россия күләмендәге яшьләр сәясәтендә яңа мөмкинлекләр булдыру уртак бурыч. 2018 ел спорт дөньясында айрым әһәмияткә ия. Урысуда яңа гимназия төзелде. Белем учагы Кояшлы микрорайонында 7 ай ичендә калкып чыга. Анда хәзер 400-гә якын бала укыячак. Моңа кадәр малай һәм кызлар белем алган бина замана таләпләренә бөтенләй җавап бирмәгән. 1 февральдан биредә дәресләр дә башланачак. Әлегә сыйныф бүлмәләрен чистартып, тәртипкә китерү белән шөгыльләнәләр. Тулырак Руслан Хөснетдинов. Яңа елдан яңа белем йортына күченәсенә Урысу гимназиясендә укучылар һәм мөгаллимнәр иң ныгы сөенгән заманча бинаны иң беренчеләрдән алар күрә алды. Үзләренең белем учагы 70 ел элек төзелгән була. Шуңа да искесе замана таләпләренә җавап бирмәгән. 1947 елда ук төзелгән шушы безнең иске гимназияда инде мөмкинлекләр укыту өчен бөтен мөмкинлекләр дә ачык дип булды дип әйтә алмыйм, чөнки менә здание бик иске, бик һәр вакыт төзәтеп торырга туры килде, һәр вакыт ремонт ясап. Өч катлы заманча гимназия иң беренче карлыгачларына көтә. Хәзер бары сыйныф бүлмәләрен чистартып, тәртипкә генә китерәсе калган мөгаллимнәр инде дәрес тә биреп карарга өлгергән. Интерактив такта заманча лабораторияның өстенлекләрен остазлар уңай бәяли. Безгә мәктәп барыбызга да бик ныгышы, монда бик якты. Кабинетлар бой, заманча җиһазланган. Безнең мәктәптә инде сәләтле балалар бик күп. Алар гимназияның данын яклыйлар, менә 46 призлы урын алдылар, алар олимпиада катнашып. Алар бик күп төрле проектлар белән конференцияларда, конкурсларда чыгыш ясыйлар. Хәзер Урысу гимназиясендәге малай һәм кызлар республиканың төрле мәктәпләре белән турыдан-туры видео элемтәгә керә ала. Бу максаттан махсус телевидение шелтәре дә булдырганнар. Бик ошады. Без монда беренче көн генә мәктәп бик якты, зур. Монда укучылар өчен барлык шартлар да бар, укытучылар өчен дә шулай ук. Бик матур мәктәп, бөтен приборлар. Яңа бинада 29 сыйныф бүлмәсе һәм айрым кабинетлар да бар, актлар һәм спорт заллары, китапхана, ашханада уңайлыклар күпләрне кызыктырырлык. Монда иң беренче безнең прогимназия булачак, чөнки безнең садик бар бит. Аннары прогимназиядан соң 10-11 сыйныфлар безнең төрле профильләр һөнәр алачаклар. Гимназияда Урысуга якын булган авыллардан да килеп белем алачаклар. Бистәнең 4-нче урта мәктәбе укучыларын да шушы бинага күчерү күздә тотыла. Ютазы районыннан Руслан Хөснетдинов, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңа Гасыр каналы.
Шоян, балалар үшін Татар тілінде білім беру каналының концепциясы әзір. Оны бүгін Рустам Миннехановқа тағдым еттілер. Яңа телеканалының өзіншелігі турында ТМВ жетекшісі Ильшат Аминов сөйледі. Шоян 3 яштан зуррақ балалар үшін ул мауықтырғыш, күңілөшу, білім беру программалары бұлдыруны көз алдында тұта. Шылай оқ Татар тіліне тәржіме етілген популяр анимация фильмнары да трансляцияланарға мүмкін. Президентқа каналда болашақ программалардан үзіктерді тағдым еттілер. Президент Рустам Миннеханов белгілеп өткенше, балалар үшін Татар тілінде мұндай білім беру каналына ихтияж бар. Оның фикірінше, тапшыруларының бірінші жылында канал тәулік бойына ішлемесе де ярый. Рустам Миннеханов білдіргенше, сыйфатлы контентті пайғыртырға керек. Татар тілінде балалар үшін мұндай канал болдыру темасы актуаль һәм керекле дейді. 2018 жыл тонылған Татар мәғрифетшісі Шиһабеддин Мәржәни йылы Таттелеком компаниясы йыл сайын айрым Татар шәхісләренә бағышлай. Быйыл ұйышма тонылған дин әхіле мәғрифетші, фәлсәфәші, тарихшы Шиһабеддин Мәржәнинең туына 200 жыл уңайыннан түрлі шаралар да уздыра. Оршада Шиһабеддин Мәржәнине нишек искә алулары турында алдағы материалда. Татар мәғрифәтшісінің туына 200 жыл толуын Арша районының Қазан арты музейінде Шиһабеддин Мәржәниге дұғадан башладылар. Жылға жиылған дин әхілләре, тарих оқытушылары, имам хатиплар, абыстайлар танылған якташларының тұрмыш жылын иске алды, мінәжетлер әйтілді. Бердә танылған татар ұлының тұрмыш жылында әлі де үйренулер дәвам итә, хәтта халықта ғасырлар бойы сақланған китапларны табалар. Танылған мәғрифәтші Шиһабеддин Мәржәниге 200 жыл толу уңайынан Таттелеком өр яңа китап шығарған. Шара акцияларында оны да аршалыларға тәкъдим итте. Ғумман районында татар халқының бұйық шақсын искалы оңайына ел доғамында шоралар өткәрі өкізді тұтыла. Әуле біз кенгірек масштабта ұзырыға, мұнда енді күрәшек біздің әтіне, арша, шылай оқ, қазан шақарда күрәшек, берді енді Мәржәни білен болған исерлі орындарға барып қайту, танышу, аны кең жәмәғәшілетке әжет кіру. Шиһабеддин Мәржәнинің ғилемге тартылуы, яңалыққа ұмтылуы нәқ мұны Ташкүйші ауылында башлана. Әтисе мәдрәсәсін тамамлаған еш жігіт өзі де 4 ел бойы береді оқыта. Ташкүйші ауыл мәктебінде Мәржәни оқулары балалар мұнан 2 ғасырлык туған яқташларының тұрмыш жылын еске ала. Бүгін олар Мәржәни турында китаплардан ғана түгел, музей экспонаттары аша да таныша ала. Узған ел ахырында Таттелеком компаниясы тырышлығы белән мәктепте Шиһабеддин Мәржәни музейі ашылған иде. Музейде татар мәғрифәтшісінің белгілі қызметләре, төп нөксәләре һәм копияләре, мәғрифәтшінің шәхси әйберләре тупланған. Иғанәтшілер хисабына түзілген музей һәм дә менде бик кызыклы материаллар жыйылды. Хәтта Шиһабеддин Мәржәнин мөгенче табылмаган төп нөсхәләре аларның ярак туганнары аша да безнең кулга килеп әлеге музейга куелды. Шиһабеддин Мәржәни исемендәге шелтерә баккан шишмә һәм ул йөргән урамнар Ташкүйші авылы халкы гына түгел, бөтен республика мирасы булырга тиеш дип ярашалылар. Музей, мәчет булу инде якын киләчәктә туристларны җәлеп итми калмас. Ә Таттелеком компаниясе исә Шиһабеддин Мәржәнинең 200 еллыгы уңаеннан искә алу чаралары Татарстанның башка районнарында да дәвам итәргә җыена. Орча районыннан Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Татарынан тағын бір тонылған шәхісі Ояз Ғиләжевнің бүгін туған күні. Тонылған язушының туына 90 ел. Яқынлары, қызметтәшілері, хамиджатын сүйушілер аның қабірінә барып дұға қылды, шешеклер салды. Әлбетте ұллары һәм хатыны Нәқия ханымда Ояз Ғиләжев рухын ұллаушылар арасында еді. Тұрмыш иптәші ғайлә архивында бүйік язушының әлі дүния көрмәгән қол язмалары көп болуын, келешекте олар да басылып шығашағын айтты. Оның ижаты кең қырлы һәм 20-30 томларға жетерлік ижат шығанағы бар әлі менің архивта. Әліге әмін әшінде яңалықтар еді. Оңышлар сізге әм Яңа ғасыр каналындағына қолығыз. Болғар радиосы тәғдим ете. Ойланырға, елмайырға, бірге, ұшылып жырларға мәжбүр еткен түрлі елларының популяр жырлары һәм жыршылары Болғар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида.
Ришат Тахватуллин, яңа концерт программасы 5 февраль чистай, 8-й петрэш, 9-й болық бестесі, 10-сы умбретрэші, 13-й шығырдан, 14-й урмай, 17-сы урысу, 18-й қондра, 20-сы Магнитогорск, 22-сы 23-ші ушалы, 24-й Аскарова, 28-й февраль 1-й март Октябрьский, 2-й 3-й март Туймазы. Мин Рафина Ганиулина, сізді 27-ші ғинвар күнні концертымда күтіп қалам. Қазан филармония. Үстеме концерт 20-ші ғинвар мирный бестесі. 6+. Ғабдулла Кариев есіміндегі татар дәулет еш тамашашы театры тізден сізнің ішін яңа бина ішіклерін ашып жібере. Әкиет башлана. Распродажа нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я финн. А из финского у меня квартира от компании «Юит». На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан-2018». Финал 24 января в КРК «Пирамида». Гости конкурса – Вячеслав Зайцев и Тимур Родригес. Билеты на сайте kassir.ru. Для аудитории 12+. Не пропустите распродажа в «Азино Авто». В январе автомобили «Лада» 2017 модельного года с выгодой до 65 тысяч рублей. Успейте обменять свой автомобиль на новую «Лада». «Азино Авто». Минская 1. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары әлене үзгәрмей, толырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганешесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Бары тик январь аенда аш бүлмәсе һәм шкаф купыга заказ бирсәгез, Данил Мастер 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Станиурама 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта. Бүгелмә баулы ознакайда болытлы һава, ураны белән кар явы көтелә. 13 градуска кадәр салкын. Пәнҗешәмбе көнне һава шартлары әлләни үзгәрми, шулай ук аз яун төшемле һәм болытлы һава саклана. Төн якын чыгышта да бераз кар явачак. Татарстанның төньягы, әгәр Жемензеле Менделеевскида, көн яктан уртача тизлектә җил, температура -12 градуска кадәр. Антициклон тәсирендә җомга көнне көн яун төшемнәрсез һәм кояшлы булачак. Температура шактый төшә, төнге сәгатьләрдә -20 градуска кадәр. Әпенҗе шәмбе төне көнбатыш, орша кукмара болтачта болытлы һәм карлы һава торышы саклана. Көньяк көнбатыш болгар, буа чүпрәлдә көн бераз суыта, яун төшемнәр кими. Татарстанның үзәк районнары, Чистай, Нурлат, Аксубайда көндезге сәгатьләрдә кар явачак, температура -10 градус. Кояш нуры шәфкать полыды халык әйтемнәре, шушы нурлар кебек барлык кылган гамәлләребез якты булсын иде. Баш қалабыз Қозанда қор явашақ, 9 градусқа қадар солқын. Күн ек күн шоғыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басыма түркіміш бағанасының 760 мм тәшкелейді. Хауаның шоғыштырмаш адамлылығы 87%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінге хауа тұрышы тұрында мінәшулар. Сіздің білен мен Лейсан Шарифуллин ұйдым. Исәне мен болығыз.